23 маусым олимпиада қахармандарының күні. Алайда әр женіз жалғы спортшының ғана жетістігі емес. 4 жыл бойына ұжымның еткен еңбегі. Рио олимпиадасында оңтүстіктің қоржыны 2 жүлдемен толыққан болатын. Зілтемірші Жазира Жаппарқұл күмісін алқа тақса, дзюдошы Отгон Цецех Галбадрах облысымызға қола медальді тарту етті. Сіздерге зор денсаулық, қажымас қайрат, әрқашанда бақытты болыңыздар. Дендеріңіз сау болсын. Осылай спортсмендерге только қолдау көрсетіп, жанкүйер болып, әрқашан сенім ата біліңіздер. Сіздерге үлкен алғысым шексіз. Бұл күн облыс тарихында өшпесті із боп қалды. Өткені әр спортшының арманы олимпиада шығын бағындыру. Алға Қазақстан! Алға Қазақстан! Алға Қазақстан! Токио олимпиадасында да міне ертеңнен бастап бастауымыз қажет жұмыстарды. Енді өзің барып көзіңмен көргеннен кейін, қолмен ұстағаннан кейін бөлек екен сезім. Жазғы олимпиадаға қатысуым бірінші рет. Енді алдағы уақытта тәжірибемізді шыңдап, сол көргенімізді, білгенімізді келешек өсіп келе жатқан жас спортшыларымызға демеп жебеп, соларға жұмыс жасап, алдағы Токио олимпиадасында бұдан да көп спортшыларды қатыстырып, алтыннан алқа табуға біз көп жұмыс жасаймыз. Халықаралық олимпиада күні жылына бір рет тойланса, олимпиада ойындары 4 жылда бір рет қана өтеді. 2016 жылы Риода өткен байрақты сынақтан кейін жерлестеріміз Токиода 2020 жылы жалау көтерілетін жарысқа көп күттірмей дайындығын бастады. Өйткені бірқатар өзгерістер енгізілген. Мәселен, көркем гимнастикада. Правила сейчас очень сложные. Өзгеріс өте көп. Халықаралық жарыстарға шыққанда жаңалықтарға құлақ аспау мүмкін емес. Спортшыларды сынға алуда бірқатар өзгерістер орын алып отыр. Жеңіске жету қиындай түсті. Правила настолько просто поменялись вверх дном, что сейчас не все тренеры и не все судьи могут понять. Судейство просто стало еще хуже. Халықаралық ұйымдардан қазақстандықтарды қалыс қалмауда. Спортқа қатысты заңға жаңалықтар енгізілді. На комиссии будет определять. Енді қаржыландыру мәселесінде өзгерістер орын алады. Олимпиада ойындарының тізіміне енген спорттың түрлері үлкен қолдау табады. Лауазымды орган арнайы тізім құрып, сол бойынша жұмыс жасаймыз. Дегенмен жұмыс жүргізілуде. Спортшыларымыздың бір қатары шетелде жаттығып жатса, жергілікті мамандар білікті профессорлардың кеңесін алуда. Оның үстіне елімізде республикалық жастар ойындарда өтіп жатар. Бұл дода олимпиадаға ізбасарлардың дайындығын саралайды. Жалпы командалық есепте оңтүстік қазақстандықтар алда келеді. Всю работу выстраиваю для того, чтобы наконец нам эта вершина покорилась. И впервые в истории независимого Казахстана у нас был олимпийский чемпион по гребным видам.